Армысыз құрметті көрермен, эфирде жаңатан бағдарламасы. Біз өз жұмысымызды бастаймыз. Бір сағат бойы өздеріңізбен бірге болатын мен әйгерім Шыңғысқызы. Сәлем сөздің анасы дегендей күнімізді өздеріңізбен амандасудан бастайық. Сүйікті көрермендерімізбен жүздесуге біз әр қашан асықпыз. Баршаңызға сәттілік, толағай табыс тілейміз. Әдеттегідей сіздермен ең қызықты, ең пайдалы деген мәліметтермен бөлісетін боламыз. Жіберіп алмаңыздар, бір сағат көлемінде өздеріңізбен біргеміз. Жалпы Рика телеарнасының көрермендеріне жаңа күн, жаңа апта жақсылық сыйласын дейміз. Бүгінгі күнді серге көңіл күймен бастаңыздар деген кеңес береміз. Таныңызды қалай атырсаңыз, күніңіз солай өтеді дегенде барлығымыз жақсы білеміз. Сол себепті барынша керемет көңіл күйде болуға тырысайық. Жүрген жеріңізде үлкен кішісі болсын, әлсізі мен мұқтысы болсын, барлық жолыңызда кездескен адамдарға мейіріңізді тілге жүріңіз. Жылы сөзден аянбаңыз, себебі мейірім. Көңіл күй тепе-теңдігін жоғары ұстап тұратын адам бойындағы жақсы қасиеттердің бірі деп айтар едім. Өзгеге берілген мейірім өзіңізге есесімен қайтады. Сіздің жылыққа толы, шын пейілден шыққан іс-әрекеттеріңіз бен сөзіңізге білдірілген алғыс пен бата көңіл күйіңізге нұр себетіні сөзсіз. Жалпы, жақсылық еккен алғыс орат дегендей жақсылық жасаудан жалықпай. Қуаныш сыйлауға ұмтылдыратын, қоғамда адамгершілікке үндейтін қасиеттеріміз көп болсын деген келеді. Адам баласын игі істерге бастайтын үзгі жүректің қалауы бұл әрине де жақсылық. Әркім өзінің жағдайы келгенше жақсылық жасайды. Ең бастысы шын ниетпен, адал пейілмен жасалсам болғаны дер едім. Енді күннің суығына қарамастан сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Тек бүгінгі күніңіз емес, әр күніңіз қуанышқа, қызықты жаңалықтарға толы болсын. Ыстық шайыңызды әзірлеп, таңғы асыңызды дайындап, экран алдына жайғасыңыздар. Күн суытып бастаса, ыстық жаздан кейін ағзамыз неше түрлі вирустарды тез жұқтырады. Жылы киініп жүріңіздер, әр қашан қимыл қозғалыста болған дұрыс дерегім. Спорт денсаулық кепілі екенін ұмытпаңыздар. С дәрумені, Д дәрумені бар жеміс-жидектер мен көкөністерді жеп жүріңіздер. Сақтансаң сақтай деген сөз бекер енді айтылмаса керек. Денсаулығымызға жақсы қарап, өздеріңізге абай болыңыздар дегім келеді. Ал дәл қазір жұлдыз жорамал айдарына кезек берейік. Жұлдыз белгілерін бүгін не күтіп тұр, нені жоспарлаған дұрыс, ал қандай істі бүгін кейінге қалдыруға жет, осы айдардан білетін боламыз. Қазан айында сізді қандай жаңалықтар күтіп тұр, қай бағытта жылжып, қандай жоспарлар құрғаныңыз дұрыс, неден сақтанып, нені баста назарда ұстанған жөн, астролог мамандардың болжамына назар аударыңыздар. Тоқты. Қазан тоқтылар үшін жағымды да жағымсыз оқиғаларға толы болады. Күш-жігерді айдың басында жұмылдыруға тура келеді, бірақ қазанның бірінші 10 күндігінің соңына қарай сіз өз күшіңізге сенімді боласыз және серіктестікте кейбір мәселелерді шеше аласыз. Өткір бұрыштардан аулақ болыңыз, әсіресе қарсыластармен қарым-қатынаста. Қажет емес жағымсыз эмоциялар мен атмосфераны бұзбаңыз. Есіңізде болсын, алтын орта қазір бәрінен де маңызды. Қазан айында тұрпақтар үшін бәрі жақсы болады. Отбасы мен жұмысты біріктіре алмау салдарынан қиындықтар туындауы мүмкін. Мамандықты таңдаңыз, өзіңізге сенуге тырысқанда бірте-бірте үйдегі жағдай қалыпқа келеді. Ай романтикалық танысу, саяхат, оқу үшін қолайлы. Қаржылық жағдайды жақсарту туралы күтпеген идеялар болуы мүмкін. Егіздер қазан айында адамдармен қарқынды қарым-қатынаста және ақпарат жиынтығымен айналысады. Бұл ай жұмыс үшін де қолайлы. Жеке өмірде айдың бірінші жартысында бәрі жақсы болады. Келесі күндері серіктеспен өзара түсіністік төмендеуі мүмкін. Сізге шыдамдылық пен нәзіктік қажет болады. Шаян. 2021 жылдың қазанында шаян белгісінің өкілдері аздап демалуға мүмкіндік алады. Бұл уақытты серіктесіңізбен қарым-қатынасыңызды жақсарту немесе кәсіби жоспарлар жасау үшін пайдалануға тырысыңыз. Қажетті сәттілік пен әмбебаптану жақын арада келеді. Бұл айда сіздің энергия деңгейіңіз онша жоғары болмайды. Созылмалы шаршау жағдайына түспеу үшін көбірек демалуға деген ұмтылыс пайда болады. Театр қойылымдарына, көркем көрмелерге қатысыңыз, достарыңызбен араласыңыз, таза ауамен жиі демалыңыз және жаттығулар жасаңыз. Арыстан. Қазан айында арыстандар кенеттен шет тілін үйренуге немесе басқа білім алуға ұмтылуы мүмкін. Оқыңыз. Бұл сіз үшін жаңа перспективаларды ашатын зерттеу. Енді мінезіңізді кішірейтіңіз, жұмыста да үйде де мейірімді болыңыз. Сіздің энергияңыз сыртқа ұмтылады және айналаңыздың бәрін өртеуге дайын. Оны ұстаңыз және ай өте сәтті аяқталады. Б.
Бикеш. Қазан айында Бикештің достары мен таныстары көбірек назар аударуды талап етеді. Дегенмен мағынасы әңгімелерге көп уақыт жұмсамау керек. Әдепті, бірақ сенімді түрде достардың бұзық балалары, қызғаншақ жұбайлары мен әділетсіз бастықтары туралы ұзақ әңгімелерінен аулақ болыңыз. Пессимистік көңіл-күйге жол бермеңіз. Таразы. Бұл ай мансаптық өсу үшін қолайлы. Өзіңіздің таланттарыңыз бен амбицияларыңызды көрсетуден тартынбаңыз. Енді сәттілікке жетіп өзіңізді жаңа кәсіпте сынап көрудің уақыты келді. Жеке өмір сізді жалықтырмайды, бірақ серіктеспен байсалды қақтығыс туындауы мүмкін. Бәрін өз бетіңізше шешуге тырысыңыз. Сарышаян. Қазан барлық жағынан сарышаяндар үшін шиеленісті болады. Бұл белгінің импульсивті өкілдері үшін жаман емес. Бұл кезең жұмыс процесіне толық қатысуды талап етеді. Бірақ бұған басыңызды қатырмай, жаңа адамыңызға уақыт табуға тырысыңыз. Билікке өз талап тілегіңізді білдіруге қолайлы сәт. Олар сізді тыңдайды, қорытынды жасайды. Ақыр соңында бәрі тыныштықпен аяқталады, үйде де жұмыста да. Мерген. Қазан айында мергендер өз мансабында сәттілікке жетеді, жоғарылайды. Ақша өзі сізді іздей бастайды. Маңызды өзгерістерге бет алыңыз. Қазан тағдырлы шешім қабылдауға ең қолайлы уақыт. Енді жұлдыздар сізді қолдайды, тәуекелге барады және жеңіске көмектеседі. Бірақ сүйікті адаммен қарым-қатынас оңайға соқпайды. Оған сіздің назарыңыз жетіспейді. Тауешке. Қазан айында тәуешкілерге қажет нәрсе бұл тұжырымдамаға не қоссаңыз да команданы нығайту. Жаңа қызметкерлерді жалдаңыз, немесе туыстарыңызбен байланыс орнатыңыз. Бәрі жақсы болады. Сізге сәйкес келмейтін нәрсені өзгертіңіз. Шешім қабылдаған кезде ақылға қонымды көзқарасты қолданыңыз. Кішкене күш және сіз жоғары деңгейге жете аласыз. Бұл пайдалы келісім жаңа лауазым, неке туралы ұсыныс болуы мүмкін, немесе бәрі бірден болады. Суықиғыш. Қазан айында суықиғыштар үшін қосымша білім туралы ойланатын уақыт жетті. Есіңізде болсын, сіздің белгіңіздегі бар жандар кез келген жаста үйренуге қабілетті. Қазан айында сіз кескінмен тәжірибе жасай аласыз, жұмыс орнын өзгерте аласыз, көп қозғалыста бола аласыз. Бір сөзбен айтқанда, барлық түбегейлі өзгерістер жасыл болып жанып тұрады. Балықтар. Қазан балықтар үшін ерекше катаклизмдерсіз өтуге уәде береді, бірақ ол ешкімге демалуға мүмкіндік бермейді. Сізге маневр жасау, шешім қабылдау және таңдау жасау қажет болады. Көптеген адамдар ерекше жағдайларға тап болады, бірақ жұлдыздар оларды өз пайдасына бұруға болатынын айтады. Сізді құмарлық пен амбиция бұзуы мүмкін, бірақ сіз оны басқаларға көрсетуге бейім емессіз. Серіктеспен қарым-қатынаста бәрі ойдағыдай бола бермейді, дегенмен танысу сәтті болуы мүмкін. Егер сіз жұмысты өзгерткіңіз келсе, он айдың бірінші жартысында жасаған дұрыс. Жұлдыз жорамал айдарынан кейін студияға қайта оралдық. Рика телеарнасын, жаңатан бағдарламасын енді көріп отырған біздің сүйікті көрермендерімізге қайырлы таң тілейміз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, жақсы жаңашыл жаңалықтарға толы болғай. Енді бүгін біз адам бойындағы талант туралы айтатын боламыз. Жалпы қалай ойлайсыздар, талант адаммен бірге туа ма, әлде уақыт өте келе пайда бола ма? Меніңше, талант әр адамның бойында болады және туылғаннан талантты болады. Бірақ талантты жетілдіру қажет сияқты. Өзіңізді талантты адамдардың қатарына жатқызасыз ба? Жатқызсаңыз, сіздің қандай талантыңыз бар? Қандай талантыңызбен өзге жұрттарды тәнті етіп жүрсіз? Енді осы сұрақты өзіңізге қойып көріңіздер. Жалпы енді кей адамдар тіпті бойында қандай таланттың барын, қай іске икемді екенін білмей жатады. Енді бала кезімізден ата-анамыз әр түрлі үйірмелерге береді. Мысалы, мектеп кезінде қандай пәнді өте жақсы оқитынымызды байқайды. Сол уақытта баланың талантын көруге болады. Бірақ балалық шақты өткеріп, есейген шақта қызығушылықтарымыз ұмыт бола бастау мүмкін, немесе қызығушылықтарымыз өзгеру мүмкін. Енді бойымыздағы талантты ашу үшін де бір енді арнай жаттығулар бар қазіргі таңда. Күні бойы жасаған барлық ісіңізді жазыңыз, содан соң сол жасаған жұмыстарға деген қызығушылығыңызға 0-ден 10-ға дейін баға беріп көріңіз. Мұны бірнеше күн жасап, нәтижелерін талдап көріңіздер. Жалпы адам өзіне жеңіл және қолынан келетін іс-әрекеттен шабыт алады. Соны қадағалап көрсеңіз, талантыңызды байқауға әбден болады. Ал дәл қазір осыны қолданып көріңіздер, қандай талантыңыз барын ашып көріңіздер. Ал дәл қазір біз оған дейін бір әсем ән тыңдап алайық.
де жүргеніңді өзгемен түнде көріп соны үнсіз жылай қызғанды жүрек неге неге сен неге неге сен ойнадым сезіміме неге неге сен неге сен неге ойламадым ба мүлдем түсінбедім мен түсінбедім мен сезімімді шоққа еттің менің ашы сен менің ашы сен жоқ маған керек емес керек емес Әсем әннің кейін студияға қайта оралдық. Енді әсем әннің ырғағымен біреу ән айтып, шайын іші отырған болар. Енді бірі әннің ырғағымен таңғы жаттығу жасаған болар. Жалпы енді таңертең тұрғаннан кейін міндетті түрде таңғы жаттығу жасауды әдетке айналдырыңыз. Көп уақытты қажет етпейді. Бір 3-5 минут уақытыңызды таңертең күнделікті таңғы жаттығуға арнайтын болсаңыздар, 15, 30, 40 жылдан кейін сіздің денсаулығыңыз, сіздің дене бітіміңіз сізге алғыс айтатын болады. Соны ұмытпаңыздар. Осы таңғы жаттығуды әдетке айналдырыңыздар. Ал бүгін біздің қозғап отырған тақырыбымыз талант туралы. Ал нақтырақ айтсақ, талант қайдан шығады деп айтылады. Негізі, таланттың не екені, оның қалай туындайтыны туралы мәселелер сонау көне Грекия дәуірінен басталған. Грек философтары Аристотель мен Платон бұл мәселе туралы өз тұжырымдарын жасаған. Олардың айтуынша, талант бұл табиғаттың берген сыйы, адам баласының қандай да бір істі орындауға деген табиғи қабілеті. Біреу ғылымға, енді біреу қол өнерге бейім келеді, енді бірі сөз өнеріне бейім келеді дегенде, егер енді талант өмірге бізбен бірге келсе, оны жетілдірудің не қажеті бар деген енді сұрақ туындауы мүмкін. Сондықтан да талант пен еңбекқорлық ұғымдарын тереңірек осы эфир барысында қарастырайық. Көптеген адамдар қажырлы еңбек болмаса, таланттың мәні жоқ екенін түсінбейді. Австрияның ұлы композиторы Вольфганг Амадей Моцарт табиғатынан керемет дарынды болған.
оның керемет музыкасы адамды елең еткізіп, керемет сезім сыйлайды. 5 жасында ол күрделі опера жазды, сондықтан кәсіби музыкалық театр оны қоюды ұят санамады. Моцарт өте кішкентай кезінде әкесіне келіп, ноталарды көрсеткенде, ол композицияның қаншалықты қиын болғанына таңданған екен. Моцарт үшін бұл оның сүйіктісі, музыка оның ауасы мен өмірі болды. Ол кез келген күрделі шығарманы 5 жасынан бастап ойнады. Сонда бұл талант болмаса не болғаны, иә? Енді Моцарт десем, ойымызға атақты композитор, талантты адамдар келеді. Әрине, таланттың бары сөзсіз, алайда тек таланттың болуы бұл аз, жеткіліксіз деп айтар едім. Сіз оны енді дұрыс дамыта білуіңіз керек. Бір ғана талантымен кеткен бірде-бір табысты адам жоқ. Олардың әр қайсының артында қажырлы еңбек пен көп жылдар жатыр, үлкен еңбек жатыр, тер жатыр. Мысалы, сол Моцарт өзінің ерекше қабілеттерін жетілдіріп, осындай танымалдылыққа жету үшін бала кезінен музыкадан сабақтар алуға тура келген, ал оның алғашқы және ең қатал ұстазы бұл әкесі Леопольд Моцарт болған екен. Жалпы, енді біздің өзіміздің қазақстандық Моцартымызда барын білесіздер ғой, оның есімі енді Рахат би Абдысәген. Рахат Қазақстан тарихында алғаш рет 18 жасар магистр атанды. 12 жасында Рахат би бірінші композициясын жазған, 13-те музыкалық консерваторияның студенті болған, халықаралық музыкалық байқаулар мен фестивальдардың бірнеше дүркін қатысушысы және де жеңімпазы, Қазақстанның халық әртістері мен әлемнің атақты музыканттарымен бір сахнада өнер көрсетуде. Иә, сонымен бойымыздағы талантты дамытып, оны пайдалана білу керектігін қоғамға және өзімізге тигізер пайдасын ойлау керек. Ғалымдардың айтуынша, енді осы ДНК-ның тоқтаусыз жұмыс істеуіне байланысты адамның бүкіл тәжірибесі бойымызда сақталып отыр. Мысалы, кез келген нотаны музыкалық білімсіз-ақ анықтай алу. Осындай қабілеті бар әйел мен ер адамның баласында да дәл осы қабілет болады екен. Яғни, генетика арқылы талант беріліп отырады. Енді талантты адамдар өте көп. Әлемнің әр түкпірінен кездестіруге болады. Мысалы, Нобель сыйлығының лауреаттарына қарап, әлемдегі ең ерекше адамдардың қандай мемлекеттерде тұратыны анықталды. Мысалы, АҚШ лауреаттардың 3-тен 1-нен астамы осы мемлекетте тұрады. Ұлыбритания, британдық ғалымдар жыл сайын кез келген салада чемпион атанады. Германия, неміс машинасы барлық жерде. Сонымен қатар, көптеген жаңашылдықтары бірінші болып әлемге тантуға тырысатын мемлекет. Франция, өнер, мәдениет, әдебиет, кескіндеме саласында бұл мемлекетке ешкім тең келмейді. Ал Швеция, Альфред Нобельдің туған жері алғашқы бестікті аяқтайды. Ал мен енді әлемдегі ең талантты адамдар туралы оқыған едім. Сонда есімде бір 11 жастағы Абылай Мұстафин деген сақталып қалып. Ол осы Нұрсұлтан қаласындағы зағип жандарға арналған мектептің 4-ші сынып оқушысы. Өкінішке орай енді туылғаннан көз жанарынан айырылған, бірақ соған қарамастан бұл кішкентай бүлдіршін Германияда өткен турнирде менталды арифметикадан чемпион атағын жеңіп алған. Не ғажайып, міне нағыз тума талант деп осыны айтуға болады. Егер сіз өзіңіздің қабілетіңізден күмәндансаңыз, немесе қалаған ісіңіз қолымнан келмейді деп қорықсаңыз, осы кішкентай бала сізге үлгі болсын, мотивация болсын. Жалпы адам баласының қолынан келмейтін нәрсесі жоқ. Бастысы өзіңізге сеніңіз, армандаңыз, еңбек етіңіз. Ал енді сіздердің талантыңыз бар ма? Қандай талант иесіз? Енді осы шет елдің талантты адамдар туралы енді айтып жатырмыз ғой. Біздің елімізде де өте талантты адамдар көп, аз емес. Мысалы, қазіргі таңда еліміздің атын әлемге танытып жүрген, сыңғырлаған үнімен миллиондаған, тіпті миллиардтаған адамдардың жүрегін жаулаған біздің жерлесіміз Димашты мақтанышпен нағыз талант иесі десек артық етпес, иә? Жақында барлықтарыңыз білесіздер, Димаштың Алматыда концерті өтті. Қандай деңгейде, қандай дәрежеде? Міне, Димаш Құдайберген нағыз талант, нағыз тума талант иесі деп айтуға болады. Бірақ енді айтып жатырмыз ғой, талант болғаннан кейін оны шыңдау, онымен жұмыс жасау қаншалықты қажет деп. Міне, Димаштан көруге болады. Ол қанша талант болса да, қанша
керемет дауыс иесі болса да, үнемі ізденіс үстінде, үнемі мықты-мықты деген ұстаздардан сабақ алып жүреді. Не, Димаш та сіздерге үлгі болсын. Ал дәл қазір біз жарнамаға үзілеміз, жарнамадан кейін осы талант тақырыбында бағдарламамыздар мен қарай жалғастырамыз. Армағайын эфирде жаңатан бағдарламасы өз жұмысымен қарай жалғастырады. Жарнамадан кейін қайта оралдық. Бүгін біздің қозғап отырған тақырыбымыз талант туралы, талант қайдан шығады деп жатырмыз. Шетелдік таланттар туралы, біздің Қазақстандағы талантты жастар туралы да айтып жатырмыз, сөз қозғап жатырмыз. Жалпы енді бағдарламамыздың бас демеушісін білетін шығарсыздар. Бағдарламамыздың бас демеушісі K7 Group компаниясының ақпаратымен жалғастырады. Жақын арада қаламызда K7-нің жаңа Алия кешені Батыс 3 мультик ауданда бой көтерді. Кешеннің ғылым мен мәдениеттің маңызды объектілеріне жақындығы бұл үлкен артықшылыққа ие деп айтқым келеді. Жұбановтар әлемі, теннис орталығы, медициналық және білім беру мекемелерінің жанында инфрақұрылымы дамыған ауданда орналасқан. Сондай-ақ тәулік бойы бейне бақылау, шауланған қауіпсіз аула, мұны да тұрғын үй кешенінің басты артықшылықтарына жатқызбасқа болмас. Жоспарланған бұл кешен 5 қабатты 195 пәтерлік 2 блоктан тұрады. Балаларға арналған ойын, спорт алаңдары да қарастырылған. Бұл үйді ақтөбеліктер бірнеше тиімді бағдарламамен де ала алады. 8-776-207-0404 сатылым бөлімінің нөміріне хабарласып, компания туралы, олардың үйлері туралы толық ақпарат ала аласыздар. Немесе Ғазиза Жұбанова көшесі 13-3 үй мекен жайында орналасқан кеңсеге келулеріңізге болады. Тағы да бір жағымды жаңалық. Компанияда автотрейд бағдарламасы жүріп жатыр. Пәтер алуға қаражатыңыз жетпесе, бірақ көлігіңіз болса, K7 автотрейд бағдарламасын қолдана аласыз. Яғни, машинаңызды пәтерге айыр бастайсыз. Осындай мүмкіндіктен меніңше енді қапы қалмау керек. Жақын арада үй алуды жоспарлап жүргендер болса, осы бағдарламаны қолдана аласыздар. Тек үйді осы бағдарламамен ғана емес, бірнеше тиімді бағдарламалар қарастырылған. Қандай бағдарламалар? Жаңа телефонды айтып өттім, мекен жайды айтып өттім. Офиске барсаңыздар, менеджерлер сіздерге толыққанды ақпарат бере алады. Немесе K7 Group Ақтөбе компаниясының Instagram парақшасына кірсеңіздер де, олар күнделікті, маңызды, пайдалы, керек ақпараттарды жүктеп тұрады. Енді бүгін 20 қазан. Күн бейсенбі. Бүгінгі күн қандай атаулы күндермен есте қалды екен? Қандай мерекелер бүгін тойланады? Бір шолу жазайық. Бүгін бүкіл әлемнің аспаздары өздерінің кәсіби мерекесі аспаз күнін атап өтеді. Бұл мереке дүниежүзілік аспаздар қауымдастығының бастамасымен 2004 жылы енгізілген екен. Әртүрлі елдердегі 8 миллионға тарта аспаз мамандығының өкілі осы ұйымның мүшесі саналады. Олардың арасында талантты адамдар да бар. Гиннестің ең ғажайып рекордтары бұл осыған дәлел. Мысалы, сингапурлық шеф Саймон Санг 1 минут 192 жолақ жұқа кеспе жасаған екен. Бұл 1 минутта. Ал Пенсильванияда тұратын Альфонсо Сальво 5 минуттың ішінде 22 килограмм пиязды тазалаған екен. Ал Мичиган мейрамханасындағы аспаздар тобы салмағы 84 килограмм тартатын әлемдегі ең үлкен гамбургерді дайындаған екен. Ал отандық кондитерлерде өз шеберліктерімен дүйім жұртты таңғалдырды. Олар ұзындығы 140 метр және 144 килограмм болатын ең ұзын торты пісірді. Италиялық Мерка Делла Вике ақ шоколадтан көне
клуб түріндегі ең көрнекті мүсінді жасады. Бұған енді сену қиын, бірақ оның салмағы 5 тоннадан асады. Әлемдегі ең үлкен чизкейкті 55 мексикалық аспазшы пісірді. Алып тоқпасардың диаметрі бұл 2,5 метрді, биіктігі 56 сантиметрді құраған екен. Ал салмағы 2000 килограммнан жоғары болған. Сенесіздер ме? Ал Огайо штатының Кливленд кондитер фабрикасының қызметкері және танымал филантроп Герберт Кингстонның күш салуымен қазанның 3-ші сенбісі тәттілер мейрамына айналды. Бәрі Герберттің жетім балаларды тәтті сыйлықтармен қуантып, бұл шараға жұртшылықтың назарын аударуға шешім қабылдауынан басталды. Қазір тәттілер күні бүкіл Америкада кеңінен тойланады, алайда бұл күн аспаздық рингтен айырылып, ғашықтар күні секілді тойланып жүр. Бұл мерекеде шулы карнавалдар, көше шерулері және театрландырылған қойылымдар өткізілмейді. Адамдар бір-біріне деген сүйіспеншілігін білдіріп, көңіл бөледі, жылы сөздер айтып, сыйлық ретінде дәмді тағамдар ұсынады екен. Сонымен қатар бүгін 20 қазанда халықаралық әуе диспетчерлер күнін ұмытып кетпеу маңызды, өйткені осы маңызды мамандықтың арқасында әлемде күн сайын миллиондаған адам аман есен ұшып қонады. Енді бүгін міне аспазшылар күні деп жатырмыз. Барша аспазшыларды осы айтулы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің қолыңыздан шыққан тәттілер көбейе берсін, көп бола берсін. Тәттілермен бізді қуанта беріңіздер. Ал осы айтулы мерекеге орай жарнамадан кейін студиямызға біздің қонағымыз келетін болады. Ал дәл қазір біз әсем әнге кезек берейік. Oh,
Қайырлы таң, құрметті көрермендер, жаңа таң бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Мейманымыз бүгін құр бос келмейміне осындай дәмді самсаларымен бірге келді. Ендеше бүгінгі қонағымызбен таныс болыңыздар. Айнұр Дәулетханқызы Дүйсенбаева, аспазшы. Сәлеметсіз бе, Айнұр ханым? Қалыңыз қалай? Бүгінгі күн қалай басталды? Жақсы басталды. Иә, міндетті түрде сіздің әкелген самсаңызбен бірге қазір ұжым болып шай ішетін боламыз. Ал дәл қазір сұхбатымызды бастайық. Ең бірінші өзіңізбен жақынырақ танысайық. Қайдан боласыз? Жалпы осы аспаз өнерін қайдан үйрендіңіз? Мен өзім Қызылорда облысы Арал ауданының сол жақтың қызымын. Осы батысқа келін болып түскеніме әзірге 12-13 жылдай болып қалды. Мен негізі осы мектеп бітіргеннен бастап осыны бастап кеттім. Бастағанда жай нелерде жұмыс жасап жүрдім. Аспаз болып жұмыс жасап жүрдім. Ал одан кейін тұрмысқа шыққаннан кейін көп уақыт үйде отырып қалдым. Бұл жай ғана өзім үйде пісірем де, ал былай неге шығып көрген жоқпын. Енді ортада бір жыл үзіліс жасап тастадым, қайтадан бастап жатырмын енді. Жалпы енді оның алдында қайда жұмыс істедіңіз? Өзім сол тәжірибе жинадыңыз? Қызылорда облысында әр жерде шағын нелерде жасап жүрдім. Тамақ істеп, жаңағы нелерде, фирмаларда, шағын-шағын фирмаларда жұмыс жасап жүрдім. Қазір енді тапсырыс қабылдайсыз? Қазір өзім үйден тапсырыс қабылдап, заказдарға шығып, қазір білесіздер ғой, көп адамдар жұмыс басты болған себепті поварды қатты іздейді қазіргі уақытта. Қазіргі таңда көп іздейді жұмыс, неге үйіне барып дайындау керек. Көбінде үйден заказ аламын. Екі жақта да жүрмін мысалы. Кондитерлікте де жүрдім. Бір жыл кондитер, самал кексте жұмыс жасадым. Балаларға қарайтын адамның реті болмай, сол жұмыстан шығып, үйде отырып, қазір үйден жұмыс жасап жатырмын осы күнде. Керемет. Енді жалпы қалай сіздің тағамдарыңызға деген баға қалай? Әзірге ешқандай жаман не естіген жоқпын. Осы күнге дейін заказ беріп жатқан тапсырыс берушілердің көбісі рахметін айтып, үлкен кісілер болса батасын беріп жатыр. Ондай ешқандай ешкімнен жамандық естіген жоқпын. Енді бүгін аспазшылар күні деп жатырмыз. Сізді осы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Енді айтып жатады ғой, адам осы мамандық таңдаудан жалпы қателеспеу керек деп. Жалпы сіз қазір осы жолда жүрсіз. Еш өкінбейсіз бе? Жоқ, жоқ, ешқандай өкінбейсіз. Жақсы, қайта мен әр нәрсені пісіріп, күнделікті бір жаңа заттар өндіріп шығарғым келіп тұрады бұрамы деген. Өзім ізденісте енді қазіргі таңда онлайн да офлайн да оқуларға қатысып жатырмын. Осы 5-6 ай бұрын болу керек. Көктем қыс айында мен неге барып келдім? Көктемде Шымкентке Жанар Махамбетовнаның курсына барып, 2-3 күндік курсына қатысып келдім. Және де өзіңізде мастер-класстар өткізесіз? Жайлап бастап жатырмын енді. Әлі бүйтіп қаттыға шығып кеткен жоқпын. Әлі тәжірибе көбірек жинап керек болып тұр. Жалпы енді мастер-класс енді бастап жатырмын деп жатырсыз, өткізіп. Жалпы ақтөбелік қыздар нені үйренгісі келеді? Көбіне ыстық тамақтарға көп сұраныстар болады. Қыздар соны сұрайды, ыстық тамақтан үйретіңізші деп. Менде әзірге үй жағдайы шамалы қиындау болып тұр кішкене. Енді соны бір реттеп алсам, үлкен көлемде өткізу жоспарда бар. Өзім де әлі жан-жаққа шығып, көбірек қазіргі заманға сай тағамдарды үйрену керек болып тұр. Енді сіздің қай тағамыңыз көбінесе мына тапсырыс берушілердің көңілінен шығып жатады? Енді бір фирменный деп жатамыз ғой, сондай тағамыз қандай? Фирменный осы қазір дәл осы уақытта сол бауырсақпен осы самса мықты істеп тұр. Бұл да сол осы Шымкентке барып Жанар ханымнан үйреніп келген самса болатын. Біздің Ақтөбеде енді әлі көп дами болған жоқ деп ойлаймын. Сіздер өздеріңіз дәмін көріп бағасын беріп жатарсыздар. Міндетті түрде бағасын береміз. Міндетті түрде өзіміздің ойымызды сіздің инстаграм парақшаңызға жазатын боламыз. Жалпы енді бүгінгі біздің қозғап жатырған тақырыбымыз талант қайдан шығады. Сізге осы талант қайдан дарыды? Жалпы енді тамақ пісіруде қазіргі таңда үлкен талант, екінің бірінің қолынан келмей жатады. Қолынан келсе де пісірсе де дәмді болмай шығып жатады. Енді шыны керек. Мен ол тебірсін үлкен папамның мамасы болды, сол кісінің тамақтары дәмді болатын. Енді сол кісіден шығар деп ойлаймын. Әрбір тамағын
бір керемет дәмді қылып дайындайды енді ол кісінің дәмі әлі біздің өзімізде ғой енді аузымыздан дәмі кетпейді оның деген сол кісіден берілгенде шығар деп ойлаймын және өзімнің қызығушылығым сол әртүрлі тамақ пісіріп шығару сондай нелер өзімнің қызығушылығым көбінде енді ең бірінші қалай ютубтан үйрендіңіз ба немесе басқа да бір аспазшылардың курсына қатыстыңыз ба сол курсқа қатысқанда шымкентке бармас бұрын шымкентке бармас бұрын өзім көбінде ютубтан қараймын сосын жағы әртүрлі нелер шығып жатады ғой мысалы газет журналдарда бұрын ертеректе мен инстаграмды көп пайдалануды білмейтін едім жай ғана телевизорден сондай қарап отырып соны жазып аламын или есімде сақтап қаламын да сол бойынша істеп шығара беретінмін маған үйіме қонақ шақырсам бәрі айтады ғой сен осы қаяқтан тауып аласың осындайларды деп мен айтамын қарап тауып аламын әйтеуір деп күлемін өзім сонымен сондай қызығушылық менде қазір уже сол аспаздыққа алып келді ғой енді жалпы енді осы аспаздық деп жатырмыз ғой аспазшының күні қалай басталады қалай өтеді енді бір күнін бірі сипаттап беріңізші бір күні енді әр кезде әртүрлі менде үйлерге заказға барған кезде мен таңертең ерте кетемін да бір күн бойына дайындап пісіріп дайындап қоямын ертесі күні барып әдемілеп дастархан жасап жаңағы қазір айтады ғой сервировка деп сонысына ерекше мән беріп әйтеуір тапсырыс берген адамның көңілінен шығуға тырысамын кейде балдарды садикке апарып үлгере алмай қалып жатамын әйтеуір жанталасып басталады сол таңертең сағат 7-ден басталады жанталасу жүгіріп әйтеуір бәріне үлгеруге тырысамын ал енді қолымнан келмейді тамақ пісіру бұл енді маған дарымаған мен енді көбінесе ақша табамын жұмыс істеймін дейтін қазір қыздар көбейіп кетті сондай қыз келіншектерге сіздің айтарыңыз немесе сондай қыз келіншектерге сіздің ойыңыз ол енді тамақ пісіре алмаймын деген ой ол шамалы енді білмеймін өзім қатты түсінбеймін істеймін деген адам бәрін істейді қолынан келеді әсіресе әйел адамдарға ол берілген қасиет деп ойлаймын бәріне де үлгеру үйге де балаға да жұмысқа да үлгеру керек деген ол шындап өзі істегісі келген адам болса қалай да қолынан келеді ол мүмкін бірінші екіншіде дұрыс шықпауы мүмкін үшіншіде ол шығады дәл сол рецепт бойынша жасаса ол бәрі жақсы шығады деп ойлаймын керемет енді қазір мына самсаның қамырын өзіңіз жасадыңыз өзім жасаймын енді қамырының бір рецептін айтып өтсеңіз бұл да ондай алып баратқанда ерекшелік не болмайды слоеный май дейді ғой қазір иә қатпарланған май ма қазақша иә сол маймен ұнды илеп аламыз бірінші и сосын ішіне жаңағы фаршын жуасын начинкасын дайындап қойып солай жасаймыз енді бұл қамырды жасау қаншалықты қиын ал аса қиын емес өйткені енді менің өз басым мен дайындамаймын аламын содан кейін жасаймын бір қиын сияқты көрінеді маған бір ұзақ сияқты жоқ дәл осы самсаның несінде ондай қиындық жоқ ешқандай тек майыңыз болса ұныңыз болса болды аздаған су кетеді сонымен елейсіз да істей бересіз ары қарай енді осы сервировка деп жатырсыз бұны да жасау бір өнер ғой иә оны да үйренген шығарсыз өзіңнің фантазияң болу керек көбінде соған байланысты мен көп уақытта үйде отырған кезде де қолым қай уақытта босай қалады менде әлем неде деңгейде жүрген аспаздар бар ғой біздің қазақстанның өзінде де жетеді аспаздар солардікінің әрбір несін қарап отырамын жібермей қайсысында қандай ерекшелік бар қайсынікі қандай әдемі болады соның бәріне қарап отырып солай үйреніп жатырмын өзім оның үстіне өзің де фантазияңды көбірек қосу керексің қазір енді үйлену тойы сырға салу қыз ұзату қандай да бір мерейтойларға міндетті түрде біз қазір аспазшыны шақырамыз онсыз болмайды енді шақырған кезде тапсырыс қабылдаған кезде мына ас мәзірін ақылдасасыздар ғой сол кезде қазір айтып өтіңізші хит бір үш салат қазір дәл осы менің немдегі салаттар өзімнің сол көбінде ұсынатын салаттарым турецкий салат цезарь салаты ол енді екібастанның сосын әртүрлі енді тағы біреуінде көбіне сол хит салаттардың біреуі солар ғой енді цезарь дедіңіз цезарьді білеміз ал турецкий ол иә мен өзімнің немде жанар махамбетованың курсында қатысқан кезде алған салаттарымның біреуі ол да көп сұраныста болып тұрған сол салаттар ішінде не бар қандай салат ол әртүрлі жаңағы қазіргі зеліндер дейді ғой зеліндер қосылады фарштан начинка дайындаймыз бетіне сырмен әдемілеп оформлениесін жасап сөйтіп ұсынамын
Енді қазір біздің енді қыз-келіншектердің арасында сонымен қатар жақсы ас әзірлей алатын, үйде отырып, ақша тапқысы келетін сіздің қыз-келіншектерге айтарыңыз болсын. Жалпы бұл жақсы табыс табуға болатын іс пе? Болады. Табыс табуға болады. Қыз-келіншектерге айтарым, ешқашан ерінбей, іздену үстінде болу керек, енді көбірек ізденіп, ерінбеу керек, әрбір затқа ізденіп, өзінің ынтасы болса, бәрін істейді адам. Кім болса да, өзінің ынтасы болу керек бірінші. Мектепте де айтады ғой, балдарға өзінің ынтасы болса алып кетеді, ынтасы болмаса ала алмайды деген сияқты. Ол бұл да өмірде сондай. Өзіңде ынта болса, бәрін алып кетуге болады. Сіз енді айтып жатырсыз, шетелдік деп, сонымен қатар осы Қазақстанға белгілі аспазшылардың инстаграмы қарап үйренем деп, кімдерді қарайсыз жиі? Мен бірінші сол Ақмарал, алматылық бауыр Ақмарал бар, соны кім қарайым. Өзім жау курсына қатысқан Жанар Махметінің кім қарайым. Сымбат бауырды кім қарайым. Енді көп деген бауырларды қарап отырамын. Ал Айнұр ханым, сіздің алдағы жоспарларыңыз қандай? Арманыңыз қандай? Алдағы жоспар көп, ол айта берсем таусылмайтын шығар. Бірінші сол өзіме кулинария ашу, алдағы уақытта. Бұйыртса кешегіде мемлекеттің беріліп жатқан грантымды ұтып алдым. Енді документтерін дайындап жатырмын. Ол да болып қалады деген. Ол тек мен гранттан өттім. Бұта ол техника керек болып тұр маған. Пеш, холодильник, морозильник деген сияқты заттар керек. Соларды аламын әзірге, бұйырса. Содан кейінгі жоспар кулинария ашу. Сол жерден барлық затты пісіріп, тапсырыс жіберу, тапсырыс қабылдау сол жерден. Енді қазіргі таңда барлық адамды жұмыс істей алмайды деген емес, тамақ пісіре алмайды деген мәселе де емес. Көбісі жұмыс басты ғой қазір қыз-келіншектердің бәрі. Дайын өнім алғысы келеді, ыссылай қалайды, свежий күйінде алғысы келеді. Сондай ыстықтай жіберетін қылып, сол алдындағы уақытта менде сол бірінші жоспарда тұрған. Мысалы, қарапайым осы самсаның өзін ыссылай тапсырыспен жіберсем, мысалы, енді кімде болса қуанып қалады деп ойлаймын, ыстықтай өзі пісіргендей қылып дастарханға қоя қояды. Ал жалпы енді осы ісіңізге қатысты отбасыңыздың қолдауы бар ма? Бар. Жолдасым бірінші осыны бастамай тұрғанда рұқсат сұрадым, мен сөйтіп бастайын деп едім. Сенің қарсылығың жоқ па деп жоқ, дөт ешқандай қарсылығым жоқ. Мүмкіндігінше жасай бер, өзің жа балдармен үйді қатар алып жүре аласаң, жасай бер деген. Енді шүкір, қазір төрт баланы әйтеуір біреу мектепке жіберем, біреуін садикке жіберем, екеуін кішкентай әлі садикке жіберем екеуін. Екеуі мектепте оқиды, біреу алтыншы класы оқиды, екіншісі төртінші класы оқиды. Біреу мектеп, солардың шаруасын, үйдің жұмысын бәрін қосып үлгіргенімше, шамам жеткенше алып жүріп жатырмын. Керемет. Айнұр ханым, өзіңіз көпбалалы анасыз, үйде отырмай, қосымша табыс табу мақсатында өзіңіз үйреніп, міне осындай керемет бір істі бастап жатырсыз, сәттілік тілейміз. Сізге тапсырыс беретін жандардың саны көп болсын, барлығы. Сіздің тамақтарыңыздың барлығы олардың көңілінен шыға берсін. Енді жолдасым деп қалдыңыз, енді жолдасыңыз сіздің бірінші қолдаушыңыз, төрт баланы бар деп қалдыңыз. Олардың сүйікті тағамдары қандай? Жалпы үйде көбінесе қандай тағамдар дайындайсыз? Әртүрлі тағамдар дайындаймын. Жолдасыма енді ер адамдар білесіз ғой, әсіресе ыстық тамақты жақсы көреді, манты, ет асқанды жақсы көреді ол кісілер. Сол көбінде манты, ет ашы деп отырады, сосын жаңағыдай тауықтар неге салынған бұрыпке пісіреміз, сол тағамдар жақсы көреді. Балаларға келетін болсам, балалардікі енді өзіңіз білесіз ғой, суши, пицца, донер, сондай көбінде оларға. Ұлдарға енді көбінде кондитерлік өнімдерде ұнайды, сладкий заттар, тәтті заттар. Балдарым айтатын, мама, сен өзің пісірші тортты, ешқақтан сатып алмай қойшы дейді. Сенің торттарыңды әмді деп мені қуантып отырады бір жағынан. Енді самса, бауырсақ ол екі астан. Ал жалпы енді тапсырыс қабылдаған кезде үйлерге барасыз, көресіз, сол кезде мысалы әйелдердің тамақ пісіруде ең бірінші жіберетін қателіктер қандай? Ол енді аса өзінің қалай айтады? Ынтасы ма? Иә, ынтасы, махаббатын беру керек деп ойлаймын. Енді сол жетіспейді көбінде, өзінің бар назарын соған аударып, менің тамағым дәмді шықса екен деген ниетпен істесе. Сосын енді бір айта кететін жай, өзімде де көп кездесіп қалады, кейде кейбір адамдар алаптап етіп
бит-бит салып-салып істей салады. Өзін бірінші адам қандай да бір асты дайындамас бұрын, сымырлясын, алласын айтып отыр керек деп ойлаймын өзім. Әр бір затты салған кезде, соны мен өзім әдетке айналдырып алдым десем де болады қазір. Уже менде клиенттердің ойынан шығу үшін дәмді тамақ дайындауым керек, қой тамақ ол кісілерге ұнау керек мен жасаған тамақ. Сол себепті бірінші пісмілі осы әйтеуір абыроймен атқару керек деген өзінің ойымен солай жасап беремін. Иә, расымен де махаббатпен дайындалған тамақ әрдайым дәмді болады. Айнұр ханым, таң сәрісінде біздің студиямызға келіп, мен өзіңіздің тәттілеріңізді де алып, бізді қуантып келгеніңіз үшін көп-көп рахмет айтамыз. Енді жоспарларыңызбен бөлістіңіз, грант ұтып алдым дедіңіз, иә, міндетті түрде осы жоспарлаған істеріңіз барлығы жүзеге ассын, өркендей беріңіз, дами беріңіз, өсе беріңіз. Біз сізді осы студияда әрдайым күтеміз, жақсы жаңалықтарыңыз болса, міндетті түрде келіп тұрыңыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Айта өтейік, бүгін бізде студияда болған қонағымыз Айнұр Дүйсенбаева. Ал біз сіздермен қоштасамыз, амандықта жүздескенше.